بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم аға. Алғымызда әлем аға. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Осы жаңалықтан Шығыс Қазақстан облысына керуенге барып келдік. Осы туралы әңгімеміз болсын. Негізі көңіліңіз тола ма керуенге барып келгеніңізге? Енді жалпы қалай болды? Кезінде ата жолы басталғанда енді бізде енді көп халық шынында мына ата жолының хикметі болды, нұры болды, ерді. Сол кездерде енді әйтеуір зиратқа барған адамдардың бәрі жаман болған жоқ, әйтеуір бір мақсат мұратына жетіп жатты. Біреулерінде мен өз басымды болып тек зиратқа барып қаншама бала көтере алмай жүргенде бала көтеріп, қаншама осындай бір қыспақта жүрген, әйтеуір дүниеден қыспақта әртүрлі жағдайда жүргендердің бәрі шынында бір жол ашу деген болды. Біз сол жол ашуға көбіміз кеттік та, ой әйтеуір тек зираттаса болды, керемет болады деген соңында жүрді. Бірақ бірде бірде кейіннен енді аруақтың аманат түсті, біздер оны бөлінгенбіз. Яғни ол кездегі сол зираттарды түзей бастадық. Бірақ мына негізгі тілші, сосын мына дінші ғалымдар, жалпы мына халық ішінен шыққан осы халықтың арасында ақыл айтуға тұрғандар да, олар не істеді? Әркім өзінің ішіндегі айнасы ғой. Әркім ішінде қандай жағдай болса, сол арқылы көреді да. Егер де сенің ішің бәрі толған жамандық болса, күнә болса, сен жұрттың күнәсін бәрі аңғарып, бәрін көріп, дезіп жүретінің да. Шәкәрімді айтқан жұрттың мен дізгенше өзіңнен мініңді түзе деген. Сондай мініздегіш болады да. Сондай міншілдер алып та, ата жолының ішіндегі ең бір төменгі, сондай қалай болса солай сол кезде жүргендерді алып та, сонда ата жол деген секта, бұл деген осындай ақша жинап жұртты тонаватыр деді да. Яғни сосын көбісі шығарып алып, баспасөзге шығарып алып, мына ақ болсын қар деген осындай ақшамды алған, менің жолым ашылмай қойды, менің түк болған жоқ деген сияқты осындай әңгімелер айтылды. Бірақ ол кезде біздің дауысымыз көпке жетпеді, өйткені мынандай бейнежазбаны түсіру, ақпаратқа бір шығару деген ол мүмкін болмады да ол кезде. Айдалмады жалпы. Себебі ол ақ болсын қарды тәңір қылуға болмайды да, мейлі кімде болсын. Әрине. Қазір жаңағыдайда мен тоқберген арқылымен жолым ашады десең, оны мен тәңір қылғам да. Ол ақымақтықта әркімге біз тек қана соның амалын, жолын көрсетуіміз да, қалғанның бәрі құдайдың ісі ғой. Сен садақаңды кімге беріп жатсың, қалай беріп жатсың, қайда жұмсап жатсың, сен өзің тәуекел қылып бердің ба, оны мен саған енді сен садақа Алла жолында деп айтылғаннан кейін құдай есептеседі да. Ел сол садақаңа сен жауап берілмесе, сен сол садақаңнан өзіңе бір көңіліңе лайықты нәрсені алмасаң, онда сенің сол ниетің дұрыс емес, дұрыс нәрсені сұрамағаның, оған Алла тағала ол сенімен бәрі түбі есептесетін тәуекелі бол деген сол сияқты бір енді бір ниеттерім жоқтығынан да. Енді кешегі мына зиратқа келсек, бұл зираттымыз жалпы қазіргі жағдайда орташа деңгейі ата жолының негізгі мынау жалпы халыққа арналған сипат сондай болу керек. Себебі кеше біздің керуенде кемшіліктеріміз көп болды, ол маған ғана енді көрініп тұрады да. Біз алдында бұндай топты қалыптастырғанбыз, қаншама сол кезде шырылдап айтып ата жол деген мынау жұртты қалай болса солай зиратқа сүйреп жүргендер емес, ата жол деген бізде кеңдер көрінгер деп аз ғана топпенен тазартушы жұрт осындай Алланың аманатын, аруақтардың бұйырғандарын біз соны атқарып жүрдік. Яғни ол кездегі біздің тобымыз бұл ерекше болды. Соған мен әлі кезге дейін енді сол деңгейге жете алмай жатырмыз. Әлі кезге дейін таңғалатып өткен біздің әрбір зиратымыздың өзі бір біздермен жүрген адамдарға бір таңғажайып хикметтерге толы еді да. Сапсар арабының нұрына жолыққан уақыттарымыз болды. Кәдімгі қара құран ататын басында отырған кезде кәдімгі жап жарық болып кетті құран оқыватқан кезде. Сапсар болып кейіннен қарасақ ол соны қабырғадан шықты дейді. Немесе бір керемет сондайларға жағдайларға түсіп, ауа райының да қыстың мысалы бір мезгілдің өзінде төрт мезгілдік ауа райын өткізген уақыттарымыз болды. Сондай бір сондай кереметтерде жүрдік те, бірақ ол кезде біз оны сол топты ұстап тұра алмадық. Әрқайсысына бір тәкәппарлық көрінді, менмендік кірді, әйтеуір үлесін қақпанына түсті, соны жоғалтып алдық та осы астанада енді осы қалыптастырғанымыз. Яғни қазіргі жағдайда халыққа ата жол қандай болу керек деген кезде бүгінгі таңда осындай үлгі болу керек. Ақ болсын қар қандай болу керек деген кезде бүгінгі таңда мына сырт бейнесі осындай болу керек та. Бірақ енді ішкі дүниесі әлі бұл
ата жолы өзінің мақсатына әлі жеткен жоқ, өз деңгейіне жеткен жоқ. Ол деңгейіне жету үшін ұзақ былай еңбек ету керек. Бұл кезінде біздің 5-6 жыл, 10 жыл оншақты ізденгенімізді қазір біз бір ақ жылдың ішінде меңгергіміз келіп отыр. Қазір ата жол қандай болу керек дейтін болса, оған әлі әңгімелер көп. Біз жалпы айналғанда бұл тек қана осы жұртты мынау ауру сырқаудан немесе бір сондай бір қиындықтан құтқару үшін, жалпы ата жолы әлем халқына, қазақ халқының негізі тектілігі қандай, жандық тұрда, рухтық тұрда, мейлі қай салада болсын, өмірдің қай тіршілігінде болсын, ата жол деген бүгінгі заманмен бейнеленуі керек. Бұрынғы заманда енді әулие әмбиелер болып бейнеленген шығар, бірақ енді ол заманда қазіргі жанда техника болған жоқ, қазіргіндей мынау өндірістік бір өркениет болған жоқ, өндіріс шаруашылықтың мынандай жағдай. Сол осы жылдарға біз енді бейімделуіміз керек, бейімделіп сондай әр саладан өзіндей бір адамдық біз қарым қатынас болу керек та, біздің бүкіл қоғаммен, табиғатпен, тіптен маңызды қандай нәрсе болсын, соған адамдық тұрғыда біз көзқарасындай қуат алмасуды, соны қалыптасуымыз керек та. Бұған негіз енді біз мына табиғатпен, жаратылыспен, жалпы сөз тұрғында, амал тұрғысында бұрынғы ата дәстүріміз негізге аламыз. Ал ата дәстүрін негізге алғанменен бүгінгі тұрғыда енді ата дәстүріміз, бұл енді ата дәстүріміз қайтам пайғамбарымыздың өсиеттеріменен Құранменен негізделген әулие әмбиелердің көрсеткен жолы ғой, ізі сахабалардың ізі. Сонымен біз негізге аламыз да, бірақ бүгінгі тұрғында біз қалай өмір сүруіміз керек, қай нәрседен пайда, қай нәрседен зиян деген сияқты осы амалдарды біз халыққа үлгісін көрсетуіміз керек. Яғни бір қазіргі жағдайда рухани кедейліктің 5 түрі бар. Рухани кедейлікпен. Бұл рухани кедейлікпенен ата жол деген сол рухани кедейлікті жоюға қызмет ету керек та. Ол қандай? Бірінші, адам малға кедей болады. Оның мал деген біз ойлаймыз, дүние жоқ, ол дүние емес. Адам малдық қуаты болады та. Яғни көп адамдар қазір балдарымыз, ұрпақтарымыз жетімсіз болып тұрып жатыр малға. Яғни малдық қуаты әлсіз. Бұрынғы замандағыдай мынау сондай қай нәрсе қайрат ол, сонан қайрат пайда болады малдыққа. Адамда өзі 100 ет болса, сол 100 қойы ғой малы. Нәзіктер. Әр бала, әр адам өмірге келгенде белгілі бір малдық қуатпен енді келеді да. Біреуге ешкіге тән, біреуге түйеге тән, біреуге сол сияқты. Ол енді біздің қанымызбен байланысты. Біздің қанымыз әлсіреп кеткен, сол малдық қуатымыз төмендеп кеткен. Екінші, біздің мынау ақыл қуатымыз. Ақыл қуатта ол енді жаратылыстан бізге сол иманның дәні болу керек. Ақыл қуат немен байланысты? Біз ақыл қуатты ана сүтімен аламыз, ділмен. Яғни біздің діліміз қатайып кеткен, соның ақылымыз төмендеп кеткен. Ақ жойылып жатыр. Үшінші жағдай мынау, адам жан қуаты. Жан қуат деген біз жан туралы қазір мүлде ұғым жоқ. Бұл мазхабта да, тарихатта да жан туралы айтып жатқан жоқ. Құранда да айтқан, ей Мұхаммед, сенен олар жан туралы сұрайды, оған аз мәлімет сендерге берілді деп. Жалпы Құранда исламның мына араб тілімен белгісінде оған аз мәлімет берген. Бұрынғы жан туралы мәліметкендер олар адас деген. Яғни ол жанның нақты мәліметі қазақ халқында тұрды. Адамда 7 жан болатын, сол жерінде 6 аразбас ауыздағы деп дейді, 6 ауының бір бөлек болатын, өте байдағы айтамыз да, бәрін айтып кеткен де ол жан туралы. Яғни жанға қуат бере алмай жатырмыз. Бізде сол жандық қуатымыздан кедейміз. Яғни жанды көбейте алмай жатырмыз. Сонымен қазір халықтың азғындауының өзі, ұятсыздық бәрі осы жанмен байланысты. Сонан кейінгі төртінші біздің жаңағы кедейлігіміз, бұл ғылымға кедейміз. Біз қазір сол енді латын таңбасыменен біз тілді өзгертеміз, немесе үш тілменен ғылымды болатынымыз бар. Білімге сүйеніп отырмыз. Біз сол білімге сүйеніп, сол кедейлікті қалай жоямыз деп отыр да ғылымға. Жалпы ол ғылымды Құдайдан беретін, оның біздің атауымыз әр уақыттамен байланысты екен. Ғылым дегеннің өзі адамдықты жетілдіру жанын айтқанда, ақыл, жан, қайратты меңгерудің. Сол енді сонан кейін мына бесінші, біз қайратқа кетеміз. Қайраттылық жаны, яғни қайрат деген не? Ол біздің қайраттылығымыз, біз еңбек ету, не нәрсені, қай нәрсені қалай іздену, мына ет мәліміз жұмса, өзіміздің кәсіпті, өнерлі, кезінде барлығы енді қолмен атқарылған ғой.
Қаз әйелдеріміздің бәрі біз техника сүйініп алдық та, мына қайрат өте төмендеп төндеп кетті. Біздің бала мінезіміз, қайрат мінезімен білесіз, мінезінің бәрі қазір еркектердің бәрі әйел мінезі, жіңішке мінезді болып кетті. Өте бір әлсіз мінекей. Балдарымыз да сондай. Барлығымыз жаңа жеңіл тұрмысқа құмармыз. Біз еуропалық сондай дәрежеге өтіп алдық мінекей. Яғни осыдан бір қажырлық туады да, осы қажырлығымызды жоғалтып алдық қазаққа тән. Мұның бәрі енді тектілікке осы бес түрлі кедейлік. Бұл адамның рухани кедейлігі болады. Бес түрлі кедейлік. Сонан кейінгі мынау алтыншы тұрғыдағы бар ол дүние кедейлік. Біз қазір несін сол дүние кедейлікті жою арқылы біз осы бесеуінде түгелденетін, өзіне түгелденетін еді. Осындай бір арпалыс. Алтыншысын ең бірінші жылы қойғанбыз. Иә, алтыншы осы дүниелік кедейлік қой енді. Ол дүние егер де біз ана бесеуіміз түгел болатын болса, біз ешқашан да дүниеге кедей болмаймыз. Дүниені Құдай береді да. Соған өлшеп. Сондықтан біз қазір осы мына жанға кедейміз, біз қайратқа кедейміз, біз малға кедейміз, біз мына ақылға кедейміз, біз ғылымға кедейміз. Осы кедейліктен, осындай кедейліктен әлемдегі дағдарыстың бәрі осыдан туындап отыр да. Яғни біздің өзімізден қуат өндіруіміз төмендеп кеткен. Біз қуат керінше біз қазір әлемдегі бүкіл тұтынушы халықтардың қатарына қосылды. Бірақ енді салыстырмалы түрде бізден көрі мына еуропалық болсын, мен Назарбаев бекерден бекер айтып жүрмін ғой, біз 30 елге теңелеміз деген. Ол 30 елдер бізден әлдеқайда жоғары рухани. Себебі неге? Олар жанға кедей, олар ақылға кедей. Бірақ айналып келгенде қалған мына қайрат, қайратқа мына енді ғылымның енді екінші білімге олар деген жарайды оның білімнен. Олар мына қуат, қайрат, қуаттарын өндіруден олар әлдеқайда биік тұр да. Олар қуатты өндіруші халық. Себебі Американың өзі осындай дәрежеге қазір біздің тұрған дәрежемізден салыстырғанда олар 250 жыл жүріп өтті. Яғни қазір біздің тұтынып жатқан бүкіл техникамыз, машинамыз, барлық нәрсені біз өзіміз өндірген жоқпыз. Қазақ халқы оған ешқашан да еңбек сіңірген жоқ. Қытайдың өзі бізден көп еңбек сіңіреді. Өйткені біздің инемізге дейін, жібімізге дейін барлық нәрсені Қытай шығарып беріп отыр да. Біз тұтынушы халықпыз. Яғни бұлардың бәрін біз дайын түрде алып отырмыз ғой. Дайын түрде алып отырмыз да, біз енді олардан артық өмір сүруіміз керек дейді. Яғни біз ешқандай білім қуатын тұрады, білім қуатын берген жоқпыз. Біз ештеме білген жоқпыз, дайын түрде алдық та, енді сол біз сол халықтардай біз сондай дәрежеде тұруымыз керек деген бір мағынада. Енді әр халықтың ол қалыптар соған берсе, біз есесіне ол қуат алмасы ғой әлем тұрғыда. Әлем тұрғыда біз есесіне біз мына ғылым қуатын өндіретін халық едік та. Бізде ар, ұят, ұждан арқылы жанды қалай көбейту, біз әлемге кішкентай ғана халық, әлемге қалған мына рухани тұрғыдағы кедейлігін жоятын халық қазақ халқы мінекей. Біз қазақ халқына жалған қазір бүкіл мына Азия халықтарынан арабтарға дейін солар әлемге қуат қосып айналуы үшін келеді да. Сондықтан бұндай жағдай не істеді? Бұл жерде ал Құдайдың әділдігі. Әділдік қандай тұр? Қазір мысалы араб елдеріне мынау жанға кедей болғаннан кейін көп қуаттар өндірмегеннен кейін әлемде қазір сынақтар жүріп жатыр. Қанша сен техника мықты бола бер, бәрі сондай тұр, бірақ оларда неше түрлі апаттар болып жатыр. Яғни қуаттың орнын солай толтырып жатыр Алла тағала. Енді қазақ халқына бізге не беріп қойған? Қазақ халқында осындай қуаттың ошақтарын Алла тағала осы жерге орналастырған. Бүкіл пайғамбарлар қазақ жерінде, бүкіл ең әлемдегі ең жоғарғы рухани қуаттың мына жер ошақтары қазақ жерінде. Мен қазір зират соң келіп тұр. Сондықтан қазақ не істеу керек? Біз сол дайын жер қуаттарын алып, өзіміз арқылы өндіріп, біз мына сендердің көлеңкелеріңді Алла өз жағына алып деген ұзындарын. Яғни біз көлеңке өсіруіміз керек. Сол көлеңкемен біз қазір тіптен қазақ халқымыз, мына көрші мемлекеттерді өзі. Яғни біз рухани қуат беретін халық едік та, соның орнын енді сол рухани қуат беретін халық болу арқылы біз әрі солардың өндірістерін тұтынамыз. Олар да осындай ақша алмасу сияқты ғой. Біз сондай көлеңкеріміз отырмыз, сонда әлемдегі мынау рухани дағдарыстар өзіне өзі жойылады. Бейімделе бастайды қазаққа. Гармония болады. Иә, тең болады. Сөйте сөйтіп қазақтың мына тілі, қазақтың мына діні, қазақтың дәстүрі әлемге біздің ішкен жеген тамағымызға әлемге үлгілі болып, бірте-бірте әлем халқы бір ұлтқа айналу керек. Біз соған келуіміз керек еді.
Бұл жерде тек қана Құран қиямет қайымға дейін жолмайды. Араб халқында қалған тілдердің бәрі бірте-бірте сол бейімделе бастайды. Қазақ халқының рухани нәр алу керек еді.